Астана Экспо 2017 көрмесі аумағында көрермендерге есігін айқара ашқандардың бірі Ұлыбритания павильоны. Салтанатты ашылу рәсімінен біздің тілшіміз тікелей байланысқа шығып отыр. Мөлдір, қайырлы күн. Жалпы Ұлыбритания экспозицияларының ерекшелігі неде екен? Қайырлы күн, Эльвира. Өзінің инновациялық мәдениетімен таныстыруға келіп отырған Ұлыбритания павильонының тақырыбы жалпы көрменің ұстанған бағытымен үндес. Энергия ол біз. Осындай ұранмен Ұлыбритания өзінің энергия және тау-кен салаларындағы керемет ғылыми және инженерлік тәжірибесімен бөлісіп жұмыстарымен таныстырады. Мұнда келушілер көрменің ортасына қарай қараңғы дәлізбен өтеді. Аумағы 17 метр, 40 мың пикселді мына панорамалық экранда айналамыздағы табиғи әлем көрсетілген. Назар аударыңыз, бұл фотоаппаратқа немесе бейнекамераға түсірілген сурет емес, 8 мың компьютермен бір ай бойы жасалған графика. Егер жақындап қарайтын болсаңыз, әр ағаштың жапырағының қозғалатынын байқауға болады. Панораманың ішінде Қазақтың киіз үйінің сәулетімен жасалған мынандай шыны құрылым бар. 200-ге жуық тектес поликарбонатқа қолыңызды тигізсеңіз, оғдан дыбыс шығады және жарық жанады, және панораманың сыртындағы бейне күннен түнге, түннен күнге ауысады. Осайша авторлар табиғатқа энергияны адам сыйлайтынын жеткізгісі келген. Ал шыға берісте келушілер тағы бір экспозицияға жолығады. Онда графен инновациясы таныстырылады. Бұл жоғары технологиялық өнертабыстарда қолданылатын ең жіңішке әрі ең күшті материал. Айта кетейін, 2012 жылы Францияда халықаралық көрмелер бюросына мүше Ұлыбритания 2017 жылы экспоны өткізуге үміткерлердің ішінен Қазақстанды таңдап дауыс берген алғашқы елдердің бірі болған. Эльвира. Экспо көрмесі аумағында ашылған Ұлыбритания павильоны жайлы тікелей эфир арқылы әріптесім Мөлдір Доспаева хабардар еткен болатын.